Дәріс тақырыбы саясаттанудың негізгі парадигмалары. Жоспар. Парадигманың негізгі ұғымы: теологиялық парадигма, натуралистік парадигма, әлеуметтік парадигма. Қорытынды: пайдаланылған әдебиеттер тізімі. Парадигма зерттелетін мәселені шешу үшін үлгі ретінде алынған теория, теориялық көзқарастардың, методологиялық принциптердің, әдістемелік қабылдаудың және эмпиризмдік нәтижелердің бірігу жүйесі. Ғылымның белгілі бір даму кезеңінде ғылыми қауымдастықпен қабылданған және болжамдарды ғылыми ұғыну үшін үлгі, модель, стандарт ретінде пайдаланылатын теориялық және әдістемелік ережелер жиыны. Саясаттануда парадигма деп саяси өмірді бейнелеуде білімді ұйымдастырудың сынын білдіретін, әлеуметтік құбылыстардың бір тобын теориялық баяндау үлгісі деп мойындаған негізгі тұғырнама желісін айтады. Парадигма ұғымын 20 жылдары ғылыми айналымға енгізген американ философы және қоғам тарихын зерттеушісі Кун. Ол сондай-ақ белгілі ғылыми дәстүр шеңберінде кейбір зерттеушілік практика шеше алатындай жеткілікті мөлшерден шеттелмеген проблемаларда болуы тиіс. Саясаттанудың негізгі парадигмалары: теологиялық парадигма, натуралистік парадигма және әлеуметтік парадигма. Теологиялық парадигма саясаттың және оның проблемаларының табиғаттан тыс ұғымдармен түсіндірілуін қарастырады. Биліктің пайда болуын, билік өкілеттіліктерінің мәні туралы, биліктің өз іс-әрекетінде жүзеге асыратын заңдары туралы, адамның билікке және биліктің адамға қатынасы туралы мәселелерді діни ілімнің белгілі бір догматтық құрылысы арқылы шешеді. Адамға саясат әлемнің саяси қатынастарды түсіндіретін діни пайымдар Құдай берген деп қабылданады. Осы ретте теологиялық парадигма адамдардың жердегі өмірінің жетілмегендігінің, оны жақсарту қажеттілігін ескереді. Бұған жетудің негізгі жолы Құдай жазып қойған тағдырға сену. Теологиялық парадигманың дамуының бастапқы кезеңдерінде мифология көрнекті орын алды. Өйткені мифтер көптеген халықтардың өмірінде әртүрлі дәрежеде өз уақытының саяси проблемаларының көрінісі ретінде қызмет етті. Мұнда билік табиғаттан тыс, ерекше абсолютті күш ретінде қарастырылады. Ол құдіретті күштің құралы, сондықтан адам билікке бойұсынып көнбістік танытуы керек. Теологиялық парадигма билік етуші субъектінің билік құру құқығын орнықтыруға қызмет етті. Бұл үшін билік құрушы адамдардың құдайлық тегі туралы, олардың билік құруға деген шексіз құқығы туралы әртүрлі діни мифологиялық конструкциялар пайдаланылады. Теологиялық парадигма өзінің ортақ белгілерін сақтағанмен әрбір әлеуметтік мәдени ортада өзгеріске түсіп отырады және тиісті өмірлік мазмұнға ие болады. Сондықтан да теологиялық парадигма таза абстрактілі, догматтық, мифологиялық, көзбояушылық емес, ол сондай-ақ өзінің уақытының саяси сұрауына жауап беруге ұмтылады. Теологиялық парадигма саяси өмірдің маңызды құбылысы ретінде билік үшін күрестен шет қалмайды. Ол бұл күресті бейнелеп, идеологиялық тұрғыда негіздейді. Көрнекті христиан философы Аврелий Августин адамдар қауымдастығының бір-біріне қарама-қарсы екі түрі, Құдай қаласы және жер қаласы өмір сүреді деп есептейді. Жер қаласы кемеліне жетпеген адамдардың шынайы өмірі, ал Құдай қаласы Құдайды сүю мен іздеу, бірақ оның жерде тұрағы жоқ болғандықтан, ол қаңғыбастық пен үйсіздікке душар болған. Осылай әулие Августин адамдардың нақты өмірі мен олардың саяси проблемаларының жер қаласында болатындығын атап көрсетті. Саяси ойлардың тарихындағы теологиялық парадигманы қарастырғанда, біз өзіміздің жерлесіміз, орта ғасырдың көрнекті философы Әбу Насыр Мұхаммед ибн Тархан әл-Фарабидің көзқарастарынан аттап кете алмаймыз. Теология туралы еңбектерінде ол дінді философияға бағындырды. Өйткені философияның ықтималдық пен софистикалық тән теологиядан ерекшелігі оны дәлелденген ойлар деп санады. Ізгі қала туралы ілімінде ол жалпыланған формада өз заманының саяси ойларының табыстарына сүйене отырып, қоғамдық істерді идеалды басқару туралы, дұрыс мемлекеттік құрылыс туралы түсініктерді берді. Теологиялық парадигма жаңартушылық, тіпті модернистік тенденцияларды жат емес саяси мәдениеттің қабатын жасады.
Сондықтан да оны есептен шығарып тастауға болмайды. Әрине, биліктің Құдайдан берілгендігі, тарихи процесті тағдырдың ретінде түсіну және бәрі Құдай еркімен жүзеге асуы туралы идеялардың өзінің теориялық мәнін жоғалтқандығы сөзсіз. Бірақ біз идеялардың саяси салмағын қарастырғанда оның қарабайырлығына, теориялық жарамсыздығына сүйенбеуіміз керек. Идеялардың саяси салмағы оның бұқара халыққа ықпал ету дәрежесімен, оларды саяси ерлік жасауға тарту қабілеттілігімен анықталады. Бұқара халық терең мазмұнды рефлексияға қабілетсіз болғандықтан идеяларды жан-жақты талдамайды. Идея бұқараны еліктіріп, өзінің қандай да бір аспектісі бойынша оған ұнап, саяси белсенділікке итермелгендіктен материалдық күшке айналады. Мәселен, шығармашылық элитасы әлемдік мәдениетке баға жеткісіз үлес қосып, философиялық рефлексияның ұлы үлгілерін жасаған неміс халқы нәсілшілдік пен ұлтшыл социализмнің қарадүрсін идеяларымен саяси процеске қарастырылды. Қазіргі күнде біз ислам дүниесінде өмір сүру үлгісі ретіндегі ислам дінінің адамгершілік жағының үстемдігі, оларға батыс христиандық өркениеттің келеңсіз аспектілері тән еместігі туралы идеяларды халық бұқарасының ұстанып отырғанын көріп отырмыз. Ал бұл өз кезегінде лаңкестіктің ордасы болып табылатын діни фанатизм формасындағы қарама-қарсылықты тудыруда. Оның әлеуметтік базасы люмпендендірілген халық бұқарасы болып табылатын солшыл радикализмде саяси құбылыс ретінде теологиялық парадигманы жаңғыртып өзектендіреді. 60 жылдардың ортасында ұлт-азаттық қозғалыстардың өсу кезеңінде Латын Америкасының көптеген елдерінде азат ету теологиясы деп аталатын идеология пайда болды. Саяси тұрғыдан алғанда бұл идеологияға ақш-қа тәуелділіктен құтылу, өздерінің дербес даму жолын талдау тәрізді саяси бағыт ұстанды. Латын Америкасы елдерінде байқалған экономикадағы әлеуметтік мәселелерді шешудегі нақты жетістіктер азат ету теологиясы идеологиясының пайдалы жақтарының іске асуымен түсіндіріледі. Өзінің құрылымы жағынан ол бұқараға жақын, түсінікті, оларды белсенді теріс іс-әрекеттерге итермелемейді. Қоғамды кең тұрғыда реформалаудың идеологиялық базасы ретінде қызмет етті. Тоталитарлық діни секталардың пайда болуы, өздерінің миссия, адамзаттың жаңа құтқарушыларымыз деп жариялайтын адамдардың көптен пайда болуы, теологиялық парадигманы ескермеуге болмайтындығын, оның өз өзектілігін жоғалтпағандығын көрсетуде. Натуралистік парадигма мемлекет пен биліктің шығу тегінің табиғилығын, олардың пайда болуы мен қызмет етуінің табиғи қажеттілігін негізге алады. Бұл жағдайда ең басты себеп ретінде адамдардың бірлесіп өмір сүруінің нәтижесінде пайда болған әлеуметтік факторлар емес, керісінше, адамның биологиялық, психофизиологиялық құрылымы мен сондай-ақ қоршаған табиғи ортамен анықталатын табиғи фактор алдыңғы орынға қойылады. Табиғат адамзаттың бастапқы негізі, оған ол өзінің кіндігімен байланған. Өркениеттің даму себебін іздестіргенде адамзаттың ақыл-парасатының табиғи факторларға көңіл аударуы заңды нәрсе. Саяси ойлар тарихында натуралистік парадигма негізінде әрқилы тектегі геосаяси, биосаяси, психологизаторлық концепциялар пайда болып отырды. Геосаяси идеялар әртүрлі географиялық ортада өмір сүретін мемлекеттік құрылымдарды, халықтардың саяси өмірін салыстыру негізінде пайда болды. Географиялық фактор ретінде климат, жергілікті жердің рельефі, адамдар қауымдастығының өмір сүру ортасы, су бассейнінің болуы сияқты аймақты ғылымдағы географиялық бағыт пен геосаяси идеялардың негізін салушы ретінде француздың саяси ойшылы, заңгер Жан Боденді есептеуге болады. Ол өзінің «Тарихты жеңіл үйрену әдісі» атты шығармасында қоғам дамуына табиғи орта ықпалын тигізеді деген идеяны ұсынды. Географиялық бағыт мейлінше тиянақты түрде француз ойшылы Шарль Луи Монтескьенің «Заңдар рухы жайлы» деп аталатын еңбегінде жете зерттелді. Оның көзқарасы бойынша климаттық жағдайлар, жергілікті жердің топырағы, рельефі, халықтардың мінез-құлқына ғана емес, өте үлкен дәрежеде қоғамдық дамудың сипатына, халықтар өміріндегі саяси процестерге де ықпалын тигізеді.
Географиялық детерминизм идеяларын біршама жұмсарта отыра, Монтескье географиялық фактордың әсері адамдар қоршаған ортаның жағдайларына тәуелді болған өркениет дамуының бастапқы кезеңдерінде ерекше байқалғанымен, өркениеттің даму барысымен өндіріс, жекеменшік, басқару принциптері, әдет-ғұрып, дін секілді әлеуметтік факторлардың ықпалының күшейетіндігін атап көрсетті. Жеке тұлғаның биологиялық ерекшеліктерінің саяси реакцияның ерекшелігін анықтау мен саяси жүріс-тұрысты қалыптастырудағы мәнін толықтай жоққа шығаруға болмайды. Аффектілер тән мен жанның байланысы, сондай-ақ тұлғаның генетикалық ерекшеліктері де, мәселен оның реактивтілігі саяси жүріс-тұрысқа әсерін тигізеді. Алайда неміс ғалымы Мейердің көзқарасы бойынша адамның саяси жүріс-тұрысы екі деңгейден тұратындығын ескергеніміз жөн. Жоғарыда айтылғандардың бәрі төменгі деңгейге тікелей реакцияға жатады. Саяси жүріс-тұрыстың ең жоғары деңгейі рефлексия нәтижесінде пайда болады, яғни оны анықтауда ақыл, ой, символдар және әлеуметтік мәдени нормалар шешуші роль атқарады. Осында батыстық биосаясаттың адамдардың саяси жүріс-тұрысының жеке тұлғаның жынысына, жасына, генетикалық ерекшеліктеріне тәуелді болатындығын зерттеу барысында қолданбалы саясаттануда біршама табыстарға қол жеткізгендігін айта кету керек. Биосаяси мәліметтерді қолданбалы саясаттану референдумдардың, сайлаулардың нәтижелеріне саяси болжам жасауда, саяси оқиғаларға бұқараның көзқарасын анықтау үшін пайдаланады. Саяси ғылым индивидумның не әлеуметтік топтардың саяси оқиғаларға қатынастағы психологиялық көзқарастарына ерекше көңіл бөлетін әртүрлі психологизаторлық ағымдарды да натуралистік парадигмаларға жатқызады. Әлеуметтік парадигма қоғамдық ғылымдарда өте кең тараған. Ол саясаттың шығу тегін, оның мәні мен функцияларын әлеуметтік себептер арқылы түсіндіреді. Оның негізінде қоғамдық ғылымдардың рационалды түрде дәлелденген жүйесі жасалған. Ол әлеуметтік шынайылықтың, оның проблемалық мазмұнның барлық байлығын көрсететін концептуалды негізге айналды. Қоғамдық өмірдің тұтастай түсінігінен шыға отырып, әлеуметтік парадигма қоғамдық дамуды ішкі қарама-қайшылыққа толы процесс ретінде қарастырады. Үлкен әлеуметтік топтардың мүдделерінің антагонизмі қарама-қайшылықтың негізі. Әлеуметтік парадигма таптар мен тап күресінің идеологиясының концептуалды тұғыры болып табылады. Маркс пен Энгельс бірігіп жазған коммунистік партияның манифесті атты белгілі шығармада әлеуметтік парадигма адамзатты қанаудан құтқаратын пролетариаттың бүкіл әлемдік тарихи миссиялық рөлін орнықтыратын революциялық идеологиялық концептуалды негіз ретінде қолданады. Бұл тарихи міндетті пролетариат революция жасағанда және өзінің таптық диктатурасын орнатқанда ғана орындай алады. Лениннің ойы бойынша марксизмдегі ең басты мәселе пролетариат диктатурасының тарихи болмай қалмайтындығы мен оның тарихи қажеттілігін мойындау. Марксизмдегі әлеуметтік парадигма әлеуметтік экономикалыққа өзгереді. Маркс пен Энгельстің көзқарасы бойынша қоғамдық дамудың іргетасы адамдардың материалдық игіліктерді өндіру болып табылады. Ал ол сатылы процесс ретінде, өндірістің ерекше тәсілі ретінде жүзеге асырылып, қоғамның экономикалық базисін қалыптастырады. Осы базистің үстінде қондырма деп аталатын құрылымданған жүйе пайда болады. Қондырма базиске қатынасы бойынша қайтарымды әрі белсенді. Әртүрлі әлеуметтік институттар қондырманың маңызды компоненттері болып табылады. Олар идеологиялық көзқарастар, ұйымдар, мекемелер. Бұлардың арасынан беделді орынды идеология және ұйымдастырушы құрылым ретінде саясат иеленді. Әлеуметтік парадигмалардың қатарына мәдени антропологиялық парадигма да жатады. Оның көмегімен саясаттың сыртқары натуралистік жалпы әлеуметтік негіздерінен адамның өзіне, оның әлеуметтік мәдени дүниесіне, ол өмір сүретін өмірлік жағдайларға, оның осы жағдайларға бейімделу мен өзінің жеке шешімдерін қабылдауға өтуі іске асырылады. Бұл көзқарас тұрғысынан саясат адамның әрекетшіл мәнінің құбылысы, оның шығармашылық қызметінің жүзеге асуы болып табылады. Бұл парадигма бойынша тұлға саяси өмірдің қайнары мен өзегі болады. Адамзат өзінің саясатқа қатысуын анықтайтын өзгермейтін субстанциялық қасиеттерге ие. Индивидуалдық даму деңгейі, тәжірибе мен мәдениетті игеру адамның осы процеске жасампаздық тұрғыда қатысуын анықтайды.
Сондықтан саясат сферасы адам осы процесте өзін саяси субъект ретінде көрсете алатын адамдардың іс-әрекетінің аймағы болып саналады. Мұнда саясаттың маңызды ерекшеліктері адамдардың бірлескен өзара әрекетімен анықталғанымен, бұл парадигма бойынша ортақ мүдденің жеке мүдделердің жиынтығы ғана екендігін ескерген жөн. Саясатта іске асырылатын жалғыз шынайы мүдде жеке адамның саяси іс-әрекетінің негізі, өзегі болып табылатын жеке мүдде. Сондықтан да саясатта негізгі балама ретінде ортақ мүдде ұсынылған кезде индивидті манипуляциялау қолға алынады, өйткені ортақ мүдде өткінші болып келеді. Осылай мәдени антропологиялық парадигма саясаттағы жекелік принциптерді концептуалды түрде негіздейді. Қорытынды. Сонымен, қорытындылайтын болсақ, парадигма грек тілінен аударғанда үлгі деген сөзден шыққан, яғни зерттелетін мәселені шешу үшін үлгі ретінде алынған теория, теориялық көзқарастардың, методологиялық принциптердің, әдістемелік қабылдаудың және эмпиризмдік нәтижелердің бірігу жүйесі. Ғылымның белгілі бір даму кезеңінде ғылыми қауымдастықпен қабылданған және болжамдарды ғылыми ұғыну үшін, ғылыми таным процесінде туатын міндеттерді шешу үшін үлгі, модель, стандарт ретінде пайдаланылатын теориялық және әдістемелік ережелер жиыны. Ал саясаттануда парадигма деп саяси өмірді бейнелеуде білімді ұйымдастырудың сынын білдіретін әлеуметтік құбылыстардың бір тобын теориялық пайымдау үлгісі деп мойындаған негізгі тұғырнама желісін айтады. Парадигма ұғымын 20-шы жылдары ғылыми айналымға енгізген американ философы және қоғам тарихын зерттеушісі Кун. Ол сондай-ақ белгілі ғылыми дәстүр шеңберінде кейбір зерттеушілік практика шеше алатындай жеткілікті мөлшерден шеттелмеген проблемалар да болуы тиіс. Біз саясаттанудағы негізгі парадигманың 3 негізгі түрін қарастырдық. Олар теологиялық, натуралистік және әлеуметтік парадигмалар. Пайдаланылған әдебиеттер. Назарларыңызға рахмет.